Жыл соңына дейін елімізде жаңа су кодекс қабылданады. Бұл туралы су ресурстары және ирригация вице-министрі айтты. Жаңа су кодексі қазір таңға мәжілісте қаралуда. Осы жылдың аяғына дейін қабылдауды біз қазір жоспарға қойып отырық. Одан бөлек жалпы иесіз қалған су шаруашылық нысандар мемлекеттік меншікке қабылданды. Вице-министр 2030 жылға дейін су ресурстарын басқаруды дамытудың тұжырымдамасы бекітілгенін хабарлады. Тұжырымдамада 42 жаңа су қоймасын салу, тағы 37 су қоймасын қалпына келтіру жоспарланып отыр. Бұл 2 миллиард текше метр суды жинауға мүмкіндік береді.